Сұр, қызыл, күлгін, сары, жасыл, қара, сары, күлгін, жасыл, қоңыр, сары, қоңыр, көк, қара, қызыл, сары, күлгін, жасыл, сары, қызыл, күлгін, сары, жасыл, көк. Жасыл, қоңыр, қара, жасыл, сары, қызыл, сары, күлгін, көк, қоңыр, жасыл, көк, қара, сосын барып сары, сарыдан кейін қызыл, қара, қара, сары, жасыл, күлгін, көк. Тамаша. Бұл бағдаршам. Бағдаршам әдісі. Тек қана түсін айтып шықтық, оқымадық. Тамаша. Бағдаршам әдісі бойынша не істейміз? Тек қана түстерін айтамыз. Жасыл, қоңыр, қара, жасыл, сары, қызыл, сары, күлгін, көк, қоңыр, жасыл. Көрсетші қолыңмен. Жасыл, сосын көк, қара, сары, қызыл, қара, сары, жасыл, сосын күлгін, көк. Жақсы. Жасыл, қоңыр, қара, жасыл, сары, қызыл, сары, күлгін, көк, қоңыр, қоңыр, жасыл, көк, қара, сары, қызыл, қара, сары, жасыл, күлгін, көк. Тамаша, жақсы айттың.